Ассаламу алейкум. Джизах политехника института еңгел сано технологиясы кафедрасы. Тіку бұйымларыны ішіліп чықарыш жиғозлары фаныдан набаттаги машулатымызны бошлаймыз. Оқытушы Матчонова Наргиз. Құрматли талабалар, бүгін біз сіз білен набаттаги дарсымызны ұтамыз. Демек, мавзуымыз тіку машиналарыны мокы механизмлары. Ішнің мақсады кейін үмкөнетті тіку машиналардагі мокі механизмларыны түзіліші, ішләш принципі ба созләш юлларыны ұрганыш. Ішнің мазмуны 83-32 техсима ва DLN-910SS Тюрков сынып машиналарыны мокі механизмларыны түзіліші ва ішләш принципі білян танышыш. Икінчі, машиналардан 83-32 техсима DLN-910SS Тюрков сынып мокі механизмларыны плакаттан ва машинаның өзідан сочып еғіп көріш. Құрматли талабалар, мокі ва занчырсымын бақи қосыр қырп түкучі машиналар құйдаге асоси механизмлардан түзілген. Бұлар игна механизмы, мокі ва чалыштыргіч механизмлары, материалны сұрыш механизмы, іптортгіч ва іпузатгіч механизмы, тепкі узелы. Құрматли талабалар, мокі ва чалыштыргіч механизмлары тоғры мокі бақиқатыр хосыл қылып түкучі машиналарда мокі механизмы болады. Занчырсымон чоп хосыл қылып түкучі машиналарда есе чалыштыргіч механизмлары болады. Юқарда көрсетілген асоси механизмлар қаторыда базы түку машиналарда қолланылген тақсымлагіч, кенгейтіргіч кәбі механизмлар хам кірады. Қушымча механизмлар механизацияләштірілген ва автоматләштірілген ғұрухларге болынады. Механизацияләштірілген механизм ва құрылмаларге құйдегілер кірады. Материалны юналтыргичлер, үлчаш ва роликлі сұрыш механизмлары, игна остыге түкілген тасмаларны үзәтуучі механизмлар, буртыргичлер, чекілоучі мосламалар, газдама чекесіні қырқучі механизмлар, құталаш механизмлары, игнаны совытыш құрылмасы ва хокозылар. Құрматли талабалар, құйдагі слайдты біз мокі механизмларыны, көрінішларыны көршіміз мүмкін. Демәк, мокі механизмлары тебірінмі харакетләнуучі ва айлынмі харакетләнуучі болады. Тебірінмі харакетләнуучі мокі механизмы бұ оң томонлама харакетләнуучі ва чап томонлама харакетләнуучі болады. Улар өз навбатыда марказлашкен ва марказлашмаген найчарлі болады. Айлама харакет қылуучі мокі механизмы айланыш оқы горизонтал, екі бұмасам айланыш оқы вертикал харакетті болышы мүмкін. Өз навбатыда айланыш оқы горизонтал харакетленедіген мокі механизмы бұлар текес айлануучен ва нотекес айлануучен механизмларге болынады. Құрматли талабалар, енді еса, айлама харакетләнуучі мокілер асосан юқары тезлікті ішілейдіген санаат түку машиналарда қолланылген. Айланыш оқыларыға горизонтал ва вертикал мокілер мавчуд. Италияның некі фирмасыда ішіліп чықарладыген майши түку машиналарда мокі горизонтал текістікті 450 бұрчак остыда жойлашкен. Бош валдан мокі валыға ниспаттан ұзаттышлар соны 1-1 ниспатта ва 1-2 ниспатта болышы мүмкін. Айрым холларда ұзатышлар соны 1-3 ниспатке тең болген мокі конструкциялары хам ұчырайды. Айлама харакатлануучан мокілер текес ва нотекес айлануучан болышы мүмкін. Чалыштыргіч механизмы занчырсымон бақиялі тіку машиналарда қолланылген. Чалыштыргічлер харакатланышы бойынша құйдегілерге болынады. Бір текестікті тоғры чызықли ва йойсымон харакатлануучан. Фазода тоғры чызықли ва йойсымон харакатли. Кенгейтіргічлер харакаты бойынша құйдегілерге болынады. Фазода айлануучан ва тебіранма харакатлануучан. Бітті текістікті тебіранма йоки айланма харакатлануучан. Құйдегі расымда біз мокі механизміні бақи хосыл болыш жарайанны көршіміз мүмкін. Бұй расымда бір бұ найча, 2 найча қопқоғы, 3 мокі ұқы. 4 найча ұшлагеч, 5 мокі ұчы, 6 игна, 7 тепке, 8 есе газлама. Матли талабалар,
Bugungi mavzuyimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, quyidagi savollarga javoblar tayyorlang va yozing. Birinchisi, moka mexanizmlarini qo'llashdan maqsad nima? Moka mexanizmlari qanday detallardan tashkil topgan va ularning roli? Yuqoridagi igna ipi mokani qaysi detallar orasidan o'tkazadi? Keltirilgan markali mashinalarning moka mexanizmlari kinematik sxemalari chizing, sozlash yo'llarini yozing va mashinalarda ko'rsating. G'altak qalpoqchasini mokadan olganda nega g'altak tushib ketmaydi? Mokini burni uchiga g'adir-budurliklar va o'tkirlik yoki o'tmaslik nimaga olib keladi? Keltirilgan sinf mashinalarining moka mexanizmlari bir-biridan qanday farq qiladi? Ularning bir-biridan afzallik va kamchiliklari nimada? 83-32 Textima va DLN-9010SS Dyurkov sinf mashinalarini moka mexanizmlari qanday moylanadi? Sxemalari keltirilsin. Hurmatli talabalar, siz bu savollarga quyida keltirilgan adabiyotlardan javob topishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.